Көне заманнан көне түркі тіліндегі бауырластар, қандастар ұғымын білдіреді. Туыс елдердің өзара жылы қарым-қатынасы мен гендерлік ерекшелігі осы алаш сөзінен бастау алса керек. Тіпті 16 ғасырдың дүлдүлі Бұқар Қалқаманұлы да өз толғауларында атамыз алаш, керегеміз ағаш деген қазақ халқы ұлттық тәуелсіздік жолындағы күресінде ежелгі алаш ұғымына қайта оралып, оны бостандық пен бірліктің ұраны етіп алады. Ал алаш азаматы деп атауы қазақ халқының ауыз бірлігіне, елдің, жердің тұтастығына меңзейді. Аталмыш атауды той етіп, жүрегіне жалау етіп, өз елінің бостандығы мен тәуелсіздігі үшін қаншама тұғыры биік тұлғалар күресті. Күресіп қана қоймай, сол жолда құрбан болып кетті. Олардың өмірлік ұстанымы қалайда қазақ елін тығырықтан шығару, дамыған шет елдері сияқты дамыған мемлекеттер қатарына енгізу болды. Маса болып елді оятып, ара болып халықтың ұлттық намысын шағып оятудан аңсады. Ахмет Байтұрсынұлы, Мағжан Жұмабаев, Міржақып Дулатов, Шәкәрім Құдайбердіұлы сынды зиялы қауым өкілдерінің есімдері алаш сөзімен қоса айтылады. Өйткені бұл тұлғалардың ерен еңбегі, қайраткерлік жолы тарихтың әр беттерінде жазулы. Репрессия нәубетінен көптеген алаш қайраткерлердің жандары қыршынынан қиылды. Иә, өз еліне деген асқан махаббатының зардабын ол мұздай абақтыларда тартып, шолақ саясаттың мылтығының нысанына айналып, атылып кете барды. Бұл біз қазір дәл сол алаштықтар аңсаған өркениетті мемлекетте өмір сүріп келеміз. Тарих пен әдебиет, мәдениет саласы бұл кісілердің ұрандарын, еңбектерін өскелең ұрпақ санасына сіңіріп келеді десек, артық айтқандық емес. Қазағым қақтық па қамалма, ел болар халынды амалда, кетті туы атты шықты күн, сал малды, сал жанды аянба. Не көрсем де алаш үшін көргенім, маған аттағы ұлтым үшін өлгенім, мен өлсем де алаш өлмес, көркейік, істей берсін қолдарынан келгенін. Алаш туы астында күн сөнгенше сөнбейміз, енді алашты ешкімнің қорлығына бермейміз. Өлер жерден кеттік біз, жасайды алаш өлмейміз, жасасын алаш жасасын. Жау жарағын асырып, міндік атқа, ел бастайтын ерлерге бұл бір зорсын. Жаны атаулап, жас ұлан қарап жатпа заманы. Азаматты алаштың, аттан аттың күн туды. Тұлпар мені ту ұстап, бақтан аттың күн туды. Бай қайдасын ортағы мауымды сау, азды көпті аямай барынды сау. Жаны тәтті жақсылары қайдасындар, осы маның жолына жанымды сау. Ел бастайтын қайдасын көсем дерім, сөз бастайтын қайдасын шешен дерім, тәуекелге бел байлап, бастап топты тигізбесін жұртқа жау кеселдерін. Заман ай! Шайқалды сан мәрте елімнің тұнығы, қазағым, асылым көк түрік сынығы, тұрлап тұрғанда ұлтымды азапмын, оятпақ болыпты ұлдары қазақтың. Әлихан Мұстафа Ахмет Міржақып орнатпақ болыпты халқына нұр бақыт. Күресті атсын деп елінің ақтаны, алаштың айбынды асылдай ұлдары. Зиялы жүректі қорғаны тұлғалы, сын жерде елінің намысын сатпады. Бақытқа жетсін деп келешек ғасырлар, елінің ертеңін ойлайды асылдар. Еске алса ұрпағы кеудеге өрт толды, алаштың ұлдары ақ жолда мерт болды. Күн туды күлімдеп, асылдар аңсаған, ұрпағы бүгінгеп ақтан қарсы алған. Қыранды көк байрақ биікке көтерді, елтаңба қос бірақ алысқа жетеді.